Облыстық тұтынушылардың құқығын қорғау департаментіне жыл басынан бері тұрғындар тарапынан 120 өтініш түскен. Оның басым бөлігі бөлшек саудаға қатысты. Атап айтсақ, тұтынушылар тарапынан сапасыз тауарды айырбастау жөндеу мәселелер бойынша 67 өтініш тіркелді. Сондай-ақ жолаушылар тасымалы, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық қызметтері, электрондық сауда, тамақтану, тұрмыстық және медициналық қызметтің сапасына қатысты да арыз шағымдар бар. Заңға сәйкес 92 өтініш қанағаттандырылып, тұтынушыларға 1,5 миллион теңге көлемінде қаражат кері қайтарылған. Алдағы уақытта департамент тарапынан тұтынушылардың құқықтарын қорғау жөніндегі ассоциация құрылмақ. Мұндағы мақсат тұрғындардың сапалы тауар тұтынып, жақсы қызмет алуына жағдай жасау. Жылда 15-ші наурыз дүниежүзілік тұтынушылардың халықаралық тұтынушылардың құқықтарын қорғау күні болып аталады. Биыл 21-ші жылы пластикалық ластанумен күресу алаңына өткен болатындығы бүкіл дүниежүзі бойынша. Соған байланысты біз осы тақырыпқа байланысты ашық есік күндерін, сосын сауда үйлерінде ақпараттық акциялар өткізіп, жергілікті баспасөз құралдарында мақалалар жариялап отырдық. Департамент тарапынан тұтынушылар мен бизнес субъектілерінің құқықтары мен міндеттері туралы ақпараттандыру мақсатында дөңгелек столдар, ашық есік күндері, дәрістер, семинарлар тұрақты түрде өткізіліп тұрады.